10-шы тамызда ұлтымыздың ұлы ақына, ойшыл тұлғасы Абай Құнанбайұлының туғанына 175 жыл толды. Бұдан ширек ғасыр уақыт бұрын тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Абайдың 150 жылдығы ЮНЕСКО деңгейінде өткізілген еді. Биылғы мерейтойдың форматы басқаша. Осы ретте Егемен Қазақстан газетінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Абай рухани реформатор атты мақаласы жарық көрді. Биылғы мерейтойға орай бірқатар іс-шаралар жоспарланған болатын, бірақ әлемді жайлаған індетке байланысты соның көпшілігін онлайн форматқа ауыстырдық. Әрине, сан сынақтан сүрінбеген халқымыз бұл дертті де жеңеді. Қиындық өтпелі, ал Абай мұрасы мәңгілік деп атап өткен мемлекет басшысы өз мақаласында. Биылғы жыл халықаралық Абай жылына айналды. Әлемнің көптеген елдері оның шығармашылығына назар аударуда. Қазақстанның бастамасымен және ЮНЕСКО-ның қолдауымен ұлы ақынымыздың 175 жылдық мерейтойы жаһандық деңгейде аталып өтілуде делінген мақалада.